Қазір жазға еңбек демалыстың уақыты. Демек, саяхатқа жол ашық. Қайырлы таң, көрермен, біз бүгін сізге жолаушы этикеті жайлайтамыз. Ел ішінде әуе жолмен емес, темір жолмен қатынаған әлде қайда тиімді. Дегенмен, мұнда да ұстанатын этикет бар. Ең алдымен қауіпсіздік ережесінен бастаған жөн болар. Мәселен, мына жолды кесіп өтуге болмайды. Мұндай құқық бұзушылықтар бізде перегонда болады. Перегонда белгіленбеген жерлерден темір жол арқылы өтіп жатады, малдарын жайып жатады. Жыл басынан бері 900-ден аса әкімшілік хаттама толтырылды. Яғни Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 559-шы бабы 5-ші бөлігімен және 1-ші бөлігімен. Желілік полиция басқармасының қызмет атқару аумағында жыл басынан бері жылжымалы құрамның адамдарды басып кетуі деректері 9 дерегі орын алды. Соның ішінде 7-і қаза тапты сол адамдардың. Көңіл кеңіз перронда бұзылуы мүмкін. Себебі бірін-бір итерген жұрт аяғыңыздың астында жатқан дорбалар. Егер отбасыңызбен жол жүргелік отырсаңыз, ең алдымен ер адамдар кіргізген жүр. Қапша айға келдік қазір, тоқтап тұрмыз сөз жерде. Жоқ, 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 мен өзім жағыз бара жатырмын ғой. Қалды дегендер, иә, иә. Бар даусын шығарып, ән тыңдау, телефонмен ұзақ сөйлесу жаныңыздағы адамдардың мазасын алатын ескеріңіз. Құнды заттарыңызды қараусыз қалдырмаңыз, ал мен енді телефонсыз қалдым. Жыл басынан бері ұрлық бойынша 13 факты тіркелді бізде. Бөтеннің мүлкін ұрлаған үшін түнгі мезгілде немесе түсте ұйықтаған кезде теріс қарап жатады, бағалы заттарын столдың үстіне қоя салады. Бәрін итеріп жол ашу үшін емес, қарттарға, кішкентайларға, сонымен қатар нәзік жандыларға жол ашу үшін. Сонымен қатар жақындарыңызбен перронда қоштасып алғаныңыз жөн. Ал ендігі кезек сөмкелеріңізді реттеп қою. Егер сөмкеңіз өзіңіздің орныңызға сыймаса, көршіңізден сұрап көріңіз. Мына сөмкені мына жерге қойсам болады ма? Жолаушылармен амандасуды ұмытпаңыз. Сәлеметсіздер ме? Ал енді ұсақ болса да мән беретін дүниелері бар. Мәселен, терезені кез келген уақытта аша алмайсы жаныңыздағы адамдармен санасуға жет. Жоғары қабатқа жайғасқан жолаушыларда күндіз астығы қабатта отыруға құқылы екенін ұмытпаңыз. Темекі шегіп, алкогольді ішімдіктер ішуге пойызда қатан тыйым салынады. Нақтырақ айтсақ, 103 тұлға әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Яғни Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 440-шы бабымен, яғни қоғамдық орында мас күйінде келген үшін немесе қоғамдық орында алкогольдік өнімдерді пайдаланған үшін. Егер пойызға түнде мінетін немесе түсетін болсаңыз, ақырын жүрген абзал, себебі жаныңыздағы жолаушылардың мазасын алуыңыз мүмкін. Ал менің әлі еңбек демалысым басталмады, жұмысым оралайын. Жолыңыз болсын, жолаушы. Таң студия бағдарламасын барлық шарлымын мына жерден көре аласыздар. Арнамызға жазылып, лайк басыңыздар.